Бурака, мен келіп алдым, деген балам мына ушул туған. Бұл машина Кореядан бірінші Владивостокқа шықты. Владивостоктан Ошқа келді, растаможка болды, оформление болды. Полный түрдің, а? Мен өзі көрген істі. Так, туғандар, Бишкек шарынан жалпыңыздарға салам айтамыз. Бұйырса, енді өз машинаны срочно сатуға қойып отыр. Так, азыр машина бойынша сіздерге толық видеоны көрсетем. Бұл жерде максимальный комплектация. Анан басы бойынша, машина бойынша ушул видеодан толық көре аласыздар. Бізден алыстай, бізбенен бірге болып тұрыңыздар. Туғандар, даяр болсаңыздар, мына ушул сіздер көріп тұрған Kia K5 2018 жылы шығарылған. Қимылдатқыштың көлемі 2 объем бензин. Максимальный комплектацияда, туғандар. Так, лид фара, противотуманка, камера 360, парктроник, бар жоқ іштейді, азыр мен сіздерге бар жоғын тартып көргізім. Поворот повторитель бар, бұл жерде камера 360, бес ключевой доступ бар, панорамный люк, 18-ші құйылма дискада. Так, размеры 235-50 R18, задний парктроник и задний вид камера. Артада лед лампа болады, өзіңіздер білесіздер. Өңі темно синий, туғандар. Күңірт көк түсті. Алыстан, анан кечінде, анан жаған жағанда абсолютно машина қара көрінеді. Машинаның ішкі салоны ойынша. Коричневый салон, өте богатый көрінеді. Неуіз шол алып келген бойдың еш жеріне жасап аптыр. Только айдап тұр. Анан машинаның апшипкалары бойынша көріп тұрасыздар. Бар жоғы таза. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгі. Память сиденья бар. Онтып жасап тағы қойып тұр. Бұл жағында кожаный сиденья. Бір қатар химчистка қылып қойыш керек екен. Электросиденья. Амандай 3D поликс алып қойып тұр. Асты жағында бір қатар химчистка қылып оласыздар. Басы бойынша алғаш айтып қойыңыз. Тоңдар, басы барыңыздарға қызықты болып отырып болыш керек. Басы бойынша 19500 доллар қойды. Пожалуйста, қарап көріп өресіздер. Мұндай машиналар базарда тұрады, тоңдар. Базарда 22000-дің тегерегі тұрады. Именно ушыл максимальный комплектациядағы машиналар. Кеттік ана комплектация бойынша бұл жерде круиз контроль, мультируль, паласа қармайды, слепой зона бар, антизанос. Бұл жағында кнопка старт-стоп бар, монитор, задний вид камера, 360 мм мынаке. Парктроник бар, жоғы бар, сенсорный монитор, 90-й климат контроль, кондиционер бар. Бұл жағында автохолд, паркинг, задний камера, подогрев обдув, передний сиденья. И подогрев руля. Бір қатар химчистка жасап қойыш керек машинаны. Бұл жерінде беспроводной зарядка бар. И USB зарядка дағы бар. Мынау қапталынан жылдырады. Артқы салондары. Оның ең фишка жері туғандар. Люк бар. Панорамный крыша. Көріп отырсыздар. Пробегі бойынша 172720. Мотор четко, мотор коробкасы. Вообще билинбейт, еш нерсе билинбейт. Четко иштеп турат. Азыр багаж бойынша, салон бойынша, анан мотор жағы бойынша көрсетіп. Арт жағы бойынша шторка бар. Электро стеклоподъемник и подогрев задний сиденья да бар туғандар. Артында USB зарядка. Так, задний вид камера, лед лампа туғандар. Артында өзінің жүктері бар екен. Мотор жағы бойынша көрсетейін сіздерге. Опа. Мотор жағын бір қатар жуып тазылы оласыздар. Моторын защиталар орнында. Крылылар. Крылылар. Крылылар чечілген емес. Мотордың капаттың крышкасы чечілген емес. Оң жақ жағы біраз бұралып тұр. Шпаклевка блинбек. Заводской талшынамерді білесіздер, туғандар бізді. Мұрда так әлтіғыр бүгін өкендерістер. Заводской талшынамері есіп болды. Так, в общем, туғандар. 2018, 2 объем бензин, максимальный комплектацияда. Басы бойынша, бұрса 19500 доллар. Ертең базардан дағы көрсеңіздер болады. Чалып, байланышып,
көріңіздер, инибиздің телефон номерін қалдырып қойам. Кеңірі байланыса шыға бересіздер. А біз болса, бияқта экспресс контейнер үз келген. Қытай екен. Бүгін экспресс контейнерді түшіреміз. Бүгін күнге субота күні тұрғанда. Дем алыш күн. Барыңыздарға игілік.